İt ağızından ajal quşты. Актоогай ауданында асыраудагы 2 баланы талаган 3 жасар бөлдүршүн кайтыс болду. 2-ші бала казыр ауруханада жатыр. 4 аяктын талауынан аман калган оюн баласынын кал жагдайы туурасында. Жан түршүктүрөр окуя 2-ші сәуір күні Караганды облысы Актоогай ауылында орын алды. Үйдүн ити 3 жана 5 жаштагы 2 агайынды баланы талаган. Дене жаракаттары салдарынан кишиси кайтыс болду. Ал 2017 жылғы бүлдіршін санавация көлігімен сағат таңғы 7-де дереу ауруханага жеткізілген. Медицина қызметкерлерінің сөзінше баланың басы мен бет аймағы тістелініп, жыртылған және көз алмасының конфузиясы болды. Оценено было состояние. Жеткізілген бала жағдайының ауырлық дәрежесі орташа деп бағаланды. Операция жасайтын бөлмеде балаға шұғыл түрде жараларға хирургиялық емдеу жүргізілді. Бұдан кейін оны балалар жарақаты бөлімшесіне жатқыздық. Қазір жағдайы орташа, бір қалыпты. Полиция балалар жеке үйдің ауласында ойнап жүргенін, ал ит болса бос, байлаусыз болғанын анықтады. Қазір тәртіп сақшылары оқиғаның барлық мән-жайын анықтап жатыр. Қазіргі таңда бұл факті Ақтоғай аудандық полиция бөлімінде тіркелді, тергеу амалдары жүргізілуде. İtті тексеру және эвтанизациялау үшін ветеринарлар алып кетті. Үй итінің агрессиясына не себеп болды? Зоо қорғаушы жауап берді. Уничтожаются безнадзорные животные. Бізде далада қараусыз жүрген жануарлардың көзін жояды. Ал қайғылы оқиғалар үй жануарларымен байланысты. Итті дұрыс күтпеу, тәрбиелемеу осындай жағдайларға алып келеді. Әсіресе күзет иттерінің тәрбиесіне баса мән беру керек. Жауапкершілікті талап ететін итті асырағаннан кейін оны үйрету үшін байлап қойып, ұрып-соғудың орнына төзімді болып, күш пен уақыт жұмсау керек. Ақнұр Мырзатаева, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-ші арна.